Кәсіпкерлік субъектілерін тексеруге жарияланған мораторийді жылдан жылға соза берсек, оның кері әсерін көреміз. Кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы Аблай Мырзахметов осылай дейді. Айтуынша, мораторий сақталса, кәсіпкерлер арасында бәсекелестік жойылады, ал ең бастысы олардың тұтынушылар алдында жауапкершілік азаяды. Осындай келеңсіздіктерге орын бермеу үшін мораторийді ұзартпаймыз деді ол. Еске салсақ, жаңа жылдан бастап кәсіпкерлерді тексеруге жарияланған мораторий күшін жояды. Алайда кейбір бизнес қауымдастықтар тексерусіз жұмыс істеуге үйреніп қалған сыңайлы. Әрине бізге қазір кейбір облыстардан кәсіпкерлердің үндеуі келіп түсіп жатыр, осы мораторий тағы да созсақ деген. Бірақ мемлекет бар, бизнес бар, одан басқа тұтынушылар қоғам бар. Тұтынушы қоғамның да мүддесін ойлау керек. Елбасы тек осы мораторийді ғана жай етпей, осы тексерісті түбегейлі түрлі реформалау мәселесін тапсырды. Сондықтан қазір мына заң жобасы мәжілісте осы жылдың аяғымен елбасының тапсырмасын қабылдану керек. Жаңа жылда мораторийдің уақыты біткенде жаңа заң жобасы болады.